Алмат, мен сізді миллиардер продюсер деп атай аламын ғой қазірден бастап. Біз қазір статистика бойынша дүниежүзіде екінші орындамыз ғой. Онда ұлттық киноны қолдау орталығына сіз ешқашан бармайсыз ғой, ақша сұрап. Минималды көрсеткіш 100 миллионнан арзан ақшаға қазір кино түсіру қолдан келмей жатыр. Қазір қазақтар киноны ақша табу үшін түсіреді дейді. Жалпы киноны не үшін түсіреді енді? Көп кино шетелге барып қазір түсірілу мода болып кетті бізде. Енді продюсерлік кинода сіз үшін режиссердің орны қандай? Анау әлі камераға көрмеген, дайын емес. Кейбіреулер ренжіп жатады ғой, мысалшы, ой, мен кином күшті еді, бермеді деп. Ондай жоқ. Қазір ондай амбиция жоқ емес сияқты. Оговорка по Фрейду дей ма? Түсіндік. Алмат, мен сізді миллиардер продюсер деп атай аламын ғой қазірден бастап. Аллаға шүкір, иә, атай аласыздар. Бұл қолыңнан келсе алып қаш фильмі. Қолынан келсе алып қаш. Қазір қанша тапты? 1,4 миллиардқа жақындап қалдық. Бұның бір феномен болатын себебі бұл жазда шыққан фильм, иә, жазда шыққан фильм. Негізі жаздық кинолар бұнша жинамайтын. Жазға ешкім шыққысы да келмейді. Сондықтан бұл феномен. Қазірге бүкіл қазақстандық тәуелсіздік алғалы коммерциялық кинолардың ішінде 5-ші орында тұр. Керемет, құттықтаймын Алмат мырза. Енді мен оқырмандарыма сізді таныстыра кетейін. Бүгін қонақта менде Алмат Шадымат мырза. Бұл кісі туралы біраз мен Инстаграмда өткенде салған кезде көбіңіз сұрағансыздар, бұл деп. Тайгер фильмінің қазір жаңа директорысыз. Осы жерде мен нақты бір сұрақ қойып жіберейін. Сіз шынымен сатып алдыңыз ба? Иә, Тайгер фильмсті мен толық сатып алдым. Маған Тайгер фильмсті алуға жаңағыдай түрткі болған кино продюсеріне өзіме жақын біріншіден. Екіншіден, егер дұрыс жұмыс жасаса, жақсы қаржы табуға болады. Біздің басқа да партнерларым бар. Сонымен ақылдасып отырып, осында ақша бөлеміз деп шешіп. Тағы да бір сатылған себебіміз, бұл жерде активті кинолар бар, 51 кино. Қосымша техника бар. Түсіруде опталған мамандар бар, команда. Мысалы, ол жерде 50 кинода қатар бір-бірімен жұмыс істеген команда бар. Оған біз уақыт ондай команданы қайтадан жинауға бәрін сатуға болатын еді, бірақ уақыт құртқымыз келмеді. Қазір нағыз қазақ киносының өркендеп өсіп отқан кезі позицияны алуға. Сондықтан біз Тайгерді сатып алуға шешім қабылдадық. Оған түрткі болған сол алқаш. Кинопарк желісінің желісіне тиесілі Тайгер фильміміз бірнеше 51 фильм түсірді дедіңіз ғой. Енді осындай табыстан бір сәтте бас тартып сізге сата салуының мәнін сіз ойлап көрдіңіз ба? Қандай мән бар бұда? Мән жаңада айтып отқандай, бұларға непрофильный бизнес еді. Непрофильный бизнес ковидтен кейінгі кино дефицитінен шығу. Қазір кино дефицитінен шықты. Бүкіл күшті Тайгер фильмске кетіріп, кино түсіру уже актуалды емес. Керісінше жаңағы продюсерлерді қолдап, қосымша кинозалдар салу. Алмас Малдыбаев ағамыздың стратегиясы болатын. Кинозалдар көбірек салу деген. Осы туралы айтып беріңізші. Кинозалдардың маңызы туралы, көп болуының. Бұл туралы айтайын, иә. Мысалы, алдыңғы жолы бір қызық информация қарадым өзім үшін. Веном 2 киносы 1 миллиард жинады деді. 1 миллиард жинады деді. Немесе толық нақты есімде жоқ, ақш долларымен ба, вообще жоқ теңгемен де есімде жоқ. Жиналды деді. Мен рентракты басқа да мәліметтерді қараймын. 25%-ке қосылып айтылып отыр да. Мен өтірік шығар деп іздене бастадым. Мен өзі санға кішкене қатты мән аударамын. Қарасам, ол Қырғызстан мен Өзбекстан нарығын қосқан кезде, сол жақта кинотеатрларды қосқан кезде. Сонымен былай айтқан кезде, біздің 4,1% сборымызды екі мемлекет жиналып отыр, бірге беріп отыр. Оған себеп кинозалдардың аздығы. Өзбекстанда халық көп, бірақ кинозал аз. Көп кинозал аз, Қырғызстанда да халық көп, кинозал аз. Оған сіз білесіз, Қырғызстанда көп киносы бізге қазір прокатқа шығып жатыр. Себебі көп ақша табуға мүмкіндік береді. Негізі біздің қазақ киносының дамып отқаны кинозалдың көптігінен. Ары қарай кинозал көбейе берсе, біз сияқты продюсерлер қосымша ақша салып кино түсіре береді. Өз ақшасын, қаржысын қайтаруға мүмкіндігі де көбейеді. Себебі кинозал дегеніміз, былай ғой, мысалы, біз бір тауар өндірсек, кинозалдар біздің магазиндеріміз. Мен жолдас балам егін егеді, мысалы. Егін ешілікті айтсақ, қанша егін ексекте, егін көп, мысалы. Оны қалдайтын элеваторлар аз болса, ол шірейді. Пиратский копия шығады деген сияқты. Иә. Сол ғой, элеваторлардың саны біздің прямой табысқа байланысты дейді ол. Біздің аналогия кинотеатрлардың, кинозалдардың саны біздің табысқа байланысты. Сондықтан
Tiger Filmsті ол кісілердің сатуына бірден бір себеп 2020 жылы жаңа мен 3 кино түсіріп аттым дедім ғой. Сол кездерде басқа ешкім түсірген жоқ аса қатты. Себебі көбісі қорықты, түсірмеді, бар киносын ұстап отырды. Голливуд кино берген жоқ, ал кинотеатрларда сақтап қалу тек контент болу керек. Сол кезде Tiger Films құрылды. Себебі Tiger Films құрылмаса, мысалы кинотеатрлар құлдырап кету, жоқ болып кету қорқынышты болды. Себебі ол қазір айтып отқан жеңіл, себебі ол оқиғаны өтіп кеттік. Ал 1 жыл, 2 жыл бойы компания бүкіл запастарын өзінің жұмыскерлерін айлықпен қамтамасыз етіп, арендасын төлеп отырған қиын. Негізі пределға жетті сол кезде. Жеткеннің өзінде дайын кино жоқ. Сондықтан сол кезде Tiger Filmsті ашып кино түсіре бастады. Кино түсіре бастады. Қазіргі сатқан себеп қазір ол актуальны емес. Себебі қазір кино түсіретін басқа да продюсерлер өте көп. Аллаға шүкір, қазақ киносы дамыды. Кино өте көп, контент жетеді қазір. Сондықтан кинопарк желісі өзінің ары қарай бағытын кинотеатр салуға бет бұрды. Кинозалдардың санын көбейтуге, өзінің негізгі бизнесіне. Tiger Films уақытша необходимость дейді ғой, уақытша бір керек болды. Сол моменттен өтіп кетуге. Бұл жерде екі жақта өтіп отыр. Олар жаңа сатқаннан кейін, мысалы мен де өз ақшамды салып сатып алғаннан кейін тоқтатып қоймаймын ол компанияны. Мысалы алда менде сатып алған себебім команда бар, слаженный команда. Бір жақсы жері, қазір кино түсірген көп продюсерлер біледі. Бір кино бастайын десеңіз, художник болмай қалады, админ болмай қалады, немесе жақсы оператор мына жақта проект дизайн болып қалады, өте көп жүріп қалады. Менің ұтып отқаным Tiger Filmстен бұл жерде команда бар. Сонда Tiger Films істеген бүкіл адамдармен алдыңыз ба сонда? Соларға айлық төлейсіз бе енді? Адамдармен алдым, бірақ адамдардың ішінде маған команда ұнайды. Команда ұнады, себебі 2022-де алғашқы рет жұмыс істеп көрдім. Мен «Женатый холостяк» киносында. Маған команда ұнады сол кезде. Себебі бәрі слаженный. Сценариймен келдік, оймен келдік, каст жасадық. Команда дайын мысалшы, бір аптадан кейін кино бастап кетуге. Себебі олар уже маман, олар біледі, ненің бір-бірімен жұмыс істеп қалған адамдар. Ол команданы қазір максимально қолданатыным слаженный команда бірге жұмыс істей береді. Онымен қатар OMG компаниям бар. Ол жерден де кино түсіре беремін. OMG-ден мысалы уже аутсорс болады көбіне. Tiger-мен мен слаженный командамен жұмыс істей берсем, OMG-мен аутсорс болады. Режиссер жағы, оператор жағы, техникалық админдер тағы басқа сырттан аламыз. Қаржыландыруды сіз тек 100% қаржыландырасыздар ма, жоқ әлде 50-50, 70-30 бөлісу дегендерді қарастырыла ма? Сырттағы инвесторлармен ба? Жоқ, ондайды қарастырмаймыз. Қазір тек өзің бізге тиімсіз. Айтқан кезде тиімсіз, біз сырттан егер ақша алсақ, сол кісілерге жұмыс істеген сияқты аламыз ғой. Кейін табысты бөлісу керек болады. Табысты бөлісу керек. Бірақ бұның бір несі, тәуекелді жалғыз өзіңіз көтересіз ғой. Тәуекелді жалғыз өзіңіз көтересіз, бірақ қазір 7 рет өлшеп 1 рет кес сондай проекттерге кіріп жатқаннан кейін және де қазақ киносы егер қазір орта сапамен жақсы түсірілсе, кемінде сіз өз ақшаңызды қайтара аласыз. Дей тұрғанмен кино лотерея дегенде ұғым бар еді ғой, бір кино өте сапалы түсірілуі мүмкін, ақша жақсы көп салынуы мүмкін, бірақ кейде сапасыз түсірілген, ақшасыз салынған фильмдер көтеріліп ақша жинайтын. Дұрыс айтасыз, иә. Мысалы ашық информация бар ғой, қай кино қанша жинаған 2022-ден бастап таблица бар. Закон кезі Тенгринюсте шықты ол. Қарап отырсаңыз, ішінде біразын көргенсіз. Көңіліңізден шықпайтын кино кейде жақсы табыста тұрады. Осының мәні неде екен? Сізге ұнаған кино оған өте көп нәрсе әсер етеді екен. Сол кездегі халықтың көңіл жағдайынан бастап, айлықтың түсетін уақытысынан бастап, стипендияның түсетін уақытысынан бастап, оған қосымша саяси немесе дүниежүзіндегі жағдайларға да өте көп фактор әсер етеді екен, мысалы ше. Демек, киноны қандай да бір фильмді прокатқа шығару үшін тұтас бір институттар жұмыс істеу керек екен ғой, зерттеп, бәрін өлшеп, кесіп, пішіп, тұтас бір институттар алып түсіріп бере салу деген әңгіме жүрмейтін болып тұр ғой. Алып түсіріп бере салу деген дұрыс емес. Мысалы, біздің бір уайым болды. Мынау киномыз әмеңгер 18 сентябрь бүгін шығып отыр.
Қайратты құттықтаймыз команда. Қайрат Реалмен ойнады деген кезде алғашқы датасы осы 18 сентябрьге қойылды, есіңізде болса. 18 сентябрьге қойылды, бізге ол өте қатты әсер ететін еді. Дегенмен Қайрат пен Реалдың ойыны кейінге қалды. жоқ, кейінге қалғаннан бұрын осы 18-інде болса, мына киномыздың шыққаны туралы 2-3 күн, 3-4 күн ешкім білмейтін еді. Иә. Себебі бүкіл инфополе, Инстаграм тағы да басқа тек Қайрат пен Реал болатын еді. Мынандай кино отқанда білмейтін еді. А киноның бастайтын кезі алғашқы аптасы. Мен көбінесе немен салыстырамын киноны? Шашлық пісіреміз ғой мысалы. Табиғатқа шығамыз, немесе үйдің жанында мангал жағасыз, сексеуіл қоясыз, отын қоясыз, кейде болады ғой. Отыныңыз жақсы, дұрыс жақпасаңыз бықсып қалады ғой, жанбай. Кейде лаулап жанып кетеді. Кинода тура солай. Лаулап жанды ма, ары қарай жүреді. Себебі киноңыз жақсы болса, сарафанды радио жүреді. Киноңыз жүрген сайын кинотеатрлар сізге көбірек зал береді. Себебі мысалы кино бүгін аз жинады ма, ертең күні мысалы бір кинотеатрда сізде 7 сеанс болды ма, киноңыз азырақ жинатса, оларда 5-ақ сеанс береді. Келесі күні 3-ақ сеанс беруі мүмкін. Себебі олардікі дұрыс. Кинотеатрларды мен пойызбен немесе самолетпен салыстыра аламын. Былай ойлаңыз, қараңыз. Алматы Шымкент немесе Алматы Астана самолет. Ол бір зал. Бір зал. Алматы Астана сіздің бағытыңыз. Кинодағы. Мысалы, сіздің киноңыз Алматы Астана. Ол бағытқа қарай самолет толмай жатса, бірақ Алматы Шымкент басқа кино болса, оған толып жатса, 2-3 самолет сол жаққа қояды ғой. Себебі бұл кісілерге пустой самолет ұшырған қажет жоқ. Себебі криттері бар, жанармайдың орнына техникалық басқа да жабдықтаулар бар. Пустой залды жүргісі келмейді. Сондықтан кейде ойлайды ғой, кинотеатрлар бізге қазір көп зал берсе, кино күшті болып кетеді. Жоқ, олай емес. Кино жақсы болса, кинотеатрлар сіздерге залдарды өзі береді. Олар беруге мүдделі болады. Беруге мүдделі болады, себебі сіздер екеуіңіз де ақша тауып отырсыздар одан. Иә. Кейбіреулер ренжіп жатады ғой, мысалы ше, ой, мен кином күшті еді, бермеді деп. Ондай жоқ. Кинотеатрлар сіздің киноңыз жақсы болса, сізге де көмектеседі, өзіне де көмектеседі. Себебі өздері қосымша ақша табады содан. Бұл киноға басқа саладан келдіңіз ау дейме? Иә, киноға басқа саладан келдім. Кездейсоқ келдім десем болады. 2019 жылы барлығымыз бір дастархан басында отырдық. Ол жерде Мейіржан Дана, ол кезде «Семейные страсти» деген блог жүргізетін, Вайн. Ол кезде Вайнның ең шарықтаған кезі, олар номер 1 Вайнер. Режиссер отырды, Асқар Бейсенбин, тағы да бір кісілер дастархан басында әңгімелесіп отырып, ұсыныс түсті Мейіржан мен Данаға. Неге осы Вайннан кино жасамасқа деп. Мен ұсыныс түсіп, сценарий жазатын табылды, түсіретін режиссер табылды, жаңа жерде дастархан басынан. Мен инвестор керек болды. Шамамен қанша керек десем, бір соманы айтты, ертеңгіден ойланайын дедім. Ертеңгісіне жұмысқа барып радио тыңдаған август 2019 жылғы август. Ол кезде бәр жерде мен бәрі шықты ғой. Свинка Пеппаның Хасброға правасы $4 миллиард сатылды деп. Ішінде мынандай біздің компаниялар кіретін еді деп. Сол кезде түсіндім, осы жерде негізі адамға қазір контент керек. Көретін контент, және де ішетін тамақ қой. Ақша кинода дедіңіз ғой. Ақша кинода дегендей қайтарылатыныма көзім жетті. Ол жақта $4 миллиард, бұл жерде олмен салыстырған кезде аса қатты ақша емес. Бірақ ол кезде кино аз еді бізде. Сонымен келісімді бердім. Бұл кино тез түсірілді. Сентябрьдің кезінде түсіріліп тастады. Сентябрь-октябрьде түсірдік. Сонымен ноябрьде шығуымыз керек еді, шықпадық. Декабрьде шықпадық. Оған бір себептер болды. Және де дата ол кезде қазақ киносында негізі мен жай инвестор сияқты болдым ол кезде. Ішкі мән жайды білмеймін. 3-4 аптада бір кино шығып жататын ол кезде. Бір датаға 2 қазақ киносының тұруы негласно дұрыс емес еді. Себебі сіз кассаны бөлесіз. Ол сізге де тиімді емес, кинотеатрларға да тиімді емес. Себебі ары қарай қазақ киносының дамуына негізі жақсы сұрақпен бөлінсе, көрермен 2 киноға да барып үлгеретіндей уақыт қойылу керек. Біз оны сақтамадық. Мен ол жағынан білмедім. Март жақсы дата дедік те, 5 мартқа қоямыз киномызды. Сонымен 3 күн көрсетеміз, арай ковид басталады. Бірақ арада осы 3 күнде киномыз толық ақталады. Қосымша пайда табамыз. Кино былай қараса 1,5-2 күнде өзін ақтады. Құпия болмаса, сіз қанша бюджет бөліп едіңіздер оған? Бюджеті аз болды. Шамамен 40 миллиондай кетті ғой. 40 миллиондайға түсірілді. 40 миллиондай, себебі ол кезде 2019-да кино аз түсіріледі. Аренда арзан. Біздегі қазіргі мамандардың
алатын жалақысы азырақ болды. Сондықтан 40 миллионға кино түсіруге мүмкіндік болды. Ол моменттен қазірге дейін 3 есе баға көтерілді. Ол дегеніміз жақсы. Значит, индустрия өсіп жатыр, сұраныс бар. Сондықтан баға кемінде 3-5 есе өсті. Сонда қазіргі нарық қалса, ол 120 миллион теңгедей ғой. Сіз қазір енді миллиардер продюсер деп бастадық қой әңгімені. Қолыңнан келсе алып қаш, сіздің алғашқы жобаңыз миллиард жинаған, Алғашқы жобам миллиард жинаған. Бұған дейін сіздің фильмдеріңіз жаңағы «Семейные страсти» өзін ақтады. Одан кейін фильмдеріңіз ақтады ма өзін? Аллаға шүкір, осы күнге дейін 10 шақты кином бар. 11 болды ғой деймін уже. Барлығы ақтаған өзін. Ішінде бірақ 3-еуі ковидтен кезінде шықты, бірақ олардың өздері өзін ақтады. Шүкір, біреуі де минусовой жоқ. Онда сізде бір продюсер ретінде басқа саладан келсеңізде бір сезімталдық болып тұр ғой, қандай критерийлермен өлшейсіз мысалы сценарийлерді? Мынау өзін ақтайды, мынау өзін ақтамайды дегендей. Бір бола ма сондай бір белгісі де? Қандай құпиясы бар оның? Құпия жоқ, өзімізде киноны жақсы көреміз, көрімеміз. Мен сырт көзден былай көрермен қалай қабылдайды, қазіргі бізде актуалды қандай жағдайлар болып жатыр. Примерно соны бағалап, сол ұсыныспен киноға кіретінмін. 2025-тің басына дейін мен тек инвестор ретінде жұмыс жасайтынмын. Біраз киноға ақша салдық. Идея ұнайды, актер ұнайды, каст деген ғой. Каст ұнайды, киноның мағынасы, мәні ұнайды, сондықтан ақша саламыз. Ол өзін ақтайды. Мысалы, ковидтің кезінің өзінде 3 кино түсірдік. Қазір сіздің мына 18-19 қыркүйектен бастап «Әмеңгер» атты фильмдеріңіз жүріп жатыр. Продюсер сіз. Бұл «Әмеңгердің» идеясы қайдан келді? Кинопарк желісінің иегері Алмаз Малдыбаев ағамыз. Кинода көп алдасатынбыз. Мен осыдан бір 3 жылдай бұрын осындай тақырыпқа кино болса дегендей ақылдасып отырып, сол жерде ойын айтады. Мен Қанат Рамазан сценарист. Ол кісі осы тақырыптарды жақсы көтереді, жақсы жазады. Именно біздің әдет ғұрып, дәстүрлеріміз, тарихи. Қанат Рамазан жақсылап сценарий жазып келеді. Сонымен маған бұл драма түсіру кішкене риск. Былай ашып айтқан кезде, тем более мынандай темаға, бірақ сценарийді оқып отырып, бір 3-4 абзасын жеткен кезде мен киноны түсіру деп сразу өзіме мақсат қойдым. Себебі әдет ғұрыптан бұрын дәстүр өзіміздің қазақилық, жетім жесір болмаған дегендей осы әмеңгерліктен. Бірақ киноның аты әмеңгерлік болғанмен бұл жерде басқа оқиғаларда қамтылған. Жанұялық құндылықтар, әулет ұстап қалу, жаңағыдай қарындасы, келіні, тағы басқа қарым-қатынастар бұл жерде көрсетілген. Бұл енді қазақстандық көрермендерге бір басқаша тақырыпты көтеріп тұр ғой енді. Басқаша тақырыпты көтеріп тұр. Жанры да бөлек. Жанры да бөлек, және де бұл бюджет жағынан бұған дейінгі түсірген кинолардың ішінде бюджеті ең көп кино осы «Әмеңгер». Демек сапалы дейсіз. Сапалы, бұл жерде бәрі шынайы болу керек. Ішінде жүрген мәшинеге дейін барлығын өртеп, және де мән аударсаңыздар, костюмдар да бөлек. Кино түсірілген фазенда, жылқылар, локациялар, барлығы өте қымбат, жақсы жерде түсірілген. Менің жеке ойым, қазақты қазақ қып байытып көрсететін өзіміз болашақ ұрпаққа. Бұл болу керек. Басында кино бастаған кезде арзандауда локациялар болды. Кішкене орташа фазендалар болды. Бірақ өзімізді бай мықты көрсетуіміз керек. Кино бізде болашақ ұрпаққа көрген кезде олар өзіне үлгі етіп алардай, осындай болған екен ғой деп. Алмаз Малдыбаев ағамыз айтып қалдық қой енді, о кісімен қарым-қатынасыңызда бір қызық басталған сияқты әуелде. Қазір енді Тайгер фильмсті сатып алдыңыз о кісіден. Бірақ оған дейін сіздердің араларыңызда бір басқаша бір қарым-қатынас болған екен. Араларымызда біраз шиеленіс болды. Алмаз ағамен алғашқы киномды алған жоқ. Оған себеп бар. Жаңа себеп ол келісе алмадық. Не мәселеде келісе алмадыңыз? Ақша мәселесінде ме? Жоқ, ақша мәселесінде емес. Жаңа айтқандай біз жақтан қате кетті. Біз жақтан қате кеткен, біз бір датаға «Жанны ты не поверишь» деген киномен тұрдық. Демек ол кезде алдын ала прокатчиктермен келісім болады.
қазақ киносы айына бір кино немесе 2-3 аптада бір кино түсіп жатқан кезі кез келген аптаның четвергі бос. Бірақ біз именно дұрыс емес дата таңдағанбыз. Дұрыс емес болған кезде ол жерде жаңағы Ернар режиссері, Тимур продюсерлері, Жандос барлығы. Сол киномен бір датаға тұрғанбыз. Кейін былай кәсібиде бизнес жақтан да қарасам, ол дұрыс емес. Себебі ол жерде жоғалтатын ақша салған біз сияқты инвесторлар. Себебі кассаны сіз бөлесіз. Киноның прокатный историясы бір 2-3 апта болса, 2 аптада адам немесе ана киноға барады, немесе мына киноға барады. 2 аптада 2 киноға баратын көрермен өте аз. Одан кейінгісі сол себепті кинотеатрларда жоғалтады. Прокатчиктерді жоғалтады. Сол біздің қате болды. Сол қатеміз үшін біз кинопарк желісіне іліне алмадық бірінші киномызда. Мен ол кезде Алмаз Малдыбай ағамызды танымаймын. Сонымен таныстығымыз осылай басталған. Содан бірінші әріптестік қандай фильмнен басталды? Қайсынан? Кейін ковидтің кезі біздің киномыз 3 күн көрсетілгеннен кейін ковид басталып кетеді. Бірақ жаңа айтып тұрмын ғой, киномыз 1,5-2 күнде ақталғаннан кейін кәсіпкер ретінде мен осында ақша бар екенін көрдім. Ковид басталған кезде ол 1 апта бола ма, 1 ай бола ма, 1 жыл, 2 жыл бола ма, ешқандай болжам жасай алмады ғой. Тем более бұл бізде 1 ғасырда 1 рет болатын жағдай, біз оны болжай алмадық. Сондықтан основной басқа бизнестегі ақшаны қосымша 3 киноға салып жүрдім. Қызды мен аламын да 3 киноға салам. Олар семейная страстиден кейін как раз сол Вайнерский ол кезде қатты актуал тема болғаннан кейін еліктеушілік қатты ғой. Сол көрсеткеннен кейін тура сол модельмен қайтадан Мержан келіншегі Дана Исеева, Сая Оразғалиева, Жаня Журинская еще подруга, аудитория қыздар. Негізі байқағаным, киноға тек қыздар көбіне алып келеді. Жігіттерді. Мысалы қыз бен жігіт келсе, жігіт Ван Дам таңдамайды, Джеки Чан таңдамайды примерно. Қыздың романтик киносын таңдайды. Себебі бұл киноға келудің мақсаты қыздың көңілін аулау. Сол себепті жаңа киномыз жақсы болады деп ставка қойдық. Сол киномызды бастап кеттік январда, қыстың кезінде. Одан кейін сол барлық бір режиссермен, Асқар Бейсенбин. Тағы да бір идея келді. Келін особое назначение. Ол киномызды ковидте түсірдік. Тағы да 2 киноға сол кезде былай частный инвестор болдым. Оларды ашып айта алмаймын, себебі мен ол жерде аса бір еңбегім жоқ. Тек қаржыгер ретінде. 4 кино, ковидтің кезінде 4 киноға салыптым. Одан кейін ковид жарты жыл жүрді, 1 жыл жүрді. Индустрия қиналып жатыр. Менде де мына жақта оборотный средстваны шығарып алғам. Основной бизнеске кішкене тартпай жатыр, кішкене қиналдық енді, ашып айтқан кезде. Екінші кино түсірмеймін дегендей. Бірақ кино көңілімізге жақын. Соның өзінде кинотеатрлар ашылды. Ашылған кезде рассадка болды. Через 3, через 2. Ол кезде анау межведомственный комиссия деген төрағасы Тоғжанов мырза болды. Күн ара қараймыз жаңағы. Қашан ашады екен? Боулинг ашылды дейді, караоке ашылды дейді. Қарап отырамыз, кинотеатр қашан ашылады екен деп. Үміт болды. Адам кинотеатр сағынып, ертерек келеді қазір киноға деп. Бірақ ондай жағдай болмады. Голливудта кино жоқ, қазақ киносында да кино жоқ. Кинотеатрлар ашылғанмен ешкім келмеді. Ол кезде кинотеатрлық желіні сақтау үшін бүкіл продюсерлерде мойындайды оны ұсыныс болды. Қазіргі шыққан продюсерлерге киносы ақталғанша немесе ақталмаған жағдайда кеткен қаражатты кинотеатрлар қайтарып береміз деді. Бұл ұсынысты Алмас Малдыбаев тастады ортаға. Кинопарк емес, тек кинопарк желісінің иесі Алмаз ағамыздан осындай бүкіл продюсерлерге ұсыныс болды. Қиын жағдайда кішкене бірімізге қол ұшын берейік. Себебі жағдай жақсы кезде барлығы кинотеатрдың арқасында ақша тапты, былай қараған кезде. Қиын жағдайда бәріміз бірігіп, бірімізден кейін біріміз прокатқа тұрып, көрерменді қайта кинотеатрға шақырайық деп. Ол жоспар орындалмады, бірақ сол жерде барлығымызға айтылды. Кімдеген қазір киносымен шықса, соған ақшасы толық қайтқанша, немесе қайтпаған жағдайда шыққан нелерін, шығыстарын қайтарып береміз деген. Бірінші ол жерде Тимур Бақтыбаев шықты. «Любовь на миллион» деген киносымен. Және де
базар жоқ Мексика деген кино. Сол екі кино шықты. Одан кейін менің киноларым шыға бастады. Бір жақсы жері, ол кезде кино кезет сайтты қазір бәріміз қараймыз ғой. Естеріңізде ма жоқ па? Қазір ашсаңыздар 40-45 кино тұрады. Сезонда 60-70 кино тұрады афишада. Ол кезде бір кино тұрады афишада. Бір кино тұрады. Себебі дистрибуция жұмыс жасамайды. Әлі шықпаған. Қазақтың бір киносы тұрады. Сол себептен сол кезде шыққандар олар ұтылмады негізі. Рассадка болғанмен, не алғанмен бәрі тапты жақсы ақшасын. Біз қаржыларымызды қайтара алдық. Қосымша жаңағыдай 10-20%, 30% даже одан көбірек қайтты үстінен ақша. Бірақ ол үстіндегі ақшамыз примерно сол жоғалтқан бір жарым жылдың ақшасы ғой, 50% болғанның өзінде. Бірақ жоғалтпадық. Сіз жаңа бір еңбегім жоқ деп қалдыңыз ғой, бір фильмдерде мен еңбегім болмады, ол құр инвестор ғана болдым деп. Енді продюсер ретінде еңбегім деген сіз нені меңзеп отырсыз? Мысалы, қарайық, Амангер фильмі, Қолыңнан келсе алып қаш. Осы жерде сіз продюсер ретінде қандай ықпал еттіңіз осы фильмдердің сәтті шығуына? Продюсер ретінде біз бастан аяқ 2025-тен жаңағы OMG Our Media Group компаниясын аштым. Өзіме осы іс жақын болғандықтан толығырақ өзім кірісейін деп. Линейный исполнительный продюсер дейді ғой. Соның қызметіне де араластым. Қай жерде болады, кім ойнайды, қандай оқиға болады, сценарийді барлық читкілеріне қатысып, мына жері былай болса деп толық корректорлықта жұмыс жасалынды. Одан кейін алғашқы кино монтажға толық өзім қатыстым. Алқаш киносында монтажда өзім болдым. Музыканы Абай жазды. Бұл алғашқы кином таңғы 3-4-ке дейін композитормен музыкада бірге отырғанбыз. Креативный продюсер Азамат Рзағалиев музыкада екеуміз бірге болдық. Және де Марат Алибаев креативный продюсер, ол жігітпен монтажда болдық. Бір Азаматпен музыка жағында, Маратпен монтажда. Монтажбен қайта-қайта кино көріп, кәдімгідей өзіме 4 парақ қағаз алдым. Толық нұсқасын көріп, алдың киноларында ондай нәрсе жасалмаған. Қолынан келсе алып қашты айтып отырсыз? Қолынан келсе алып қашты. Мысалы, мәшиненің өзі, ол жерде келіншегінің мәшинесі. Стеклосын сындырамыз дейді, сындыра беріңдер. Ана жерін жасаймыз дейді, жасай беріңдер деп барлығында. Сонымен қолынан келсе алып қаштың толық нұсқасы 2 сағат. 2 сағатты 4 параққа алдында маған қай жерлері ұнайды, соны ручкамен тізіп отырып жаздым, ерінбей. Тізіп отырып жаздым, және фокус группа көрсетем, сендер де жазып көріңдер деп. Соның ішінде, грубо говоря, бір 30 образно, бір 50 моменттің ішінде 30-ы барлығы жаққа ұнап жатыр. Значит, қырқан кезде жаңағы 20-сы артық. Алып тастау керек деп. Соларды алып тастау керек деп монтажға толық өзім қатыстым. Сонымен қалдырдық. Триллерді өзіміз жасадық. Сонда қанша минут кестіңіздер 2 сағаттан? Басында 1:56 еді. Соңғысында 1:26, 30 минуттай кестік. Кесу жалко, ол перехрон, ол расход. Ол қаншалаған ақша? Бірақ бізде мынандай ой болды, ресурске версия жасасақ па деп. Себебі кесуге жаның ашитын нәрселерді кестік. Өте жақсы нелер, әзілдер болды. Ол жерде импровизация болды. Қанаттасқан бауырым, өте рахмет. Сценарийде жоқ. Көп әзілдерді, оқиғаларды өзі площадкада құрастырып қосты. Одан кейін Айшолпан екеуі өз әңгімелерімен. Мына Амангерде де осы методпен жұмыс істедіңіздер ғой? Амангерде де осы методпен жұмыс істедік. Бұл жерде Мақсат Оспанов режиссермен, бұл уже біздің екінші киномыз. Шығып отқан екінші киномыз. Алда шықпағанда проекттеріміз бар. Планше деген киномыз жақында Шымкентте түсірілім аяқталды. Қазір ол киноға да тоқтай кетеміз. Екінші киномыз болғандықтан уже біріміз түсінеміз. Монтажды барлық жерде бірге отырып, мына жерді жетесек былай ма, мына жер бола ма депші. Сонымен ақылдасып отырып жасадық. Енді мен сізбен продюсер болғаннан кейін, мен продюсермен сұхбат құрып отқаннан кейін, сіз енді айдан анық қой продюсерлік кино деп атайсыз ғой енді бұл фильмдерді. Және нарықтағы коммерциялық фильмдер продюсерлік фильм болу керек деп есептейсіз ғой? Мен солай есептеймін, себебі біз өз қаражатымызға ешқандай мемлекеттің көмегінсіз түсіргендіктен әр ақшамызды, әр тиынымызды дұрыс пайдалануға тырысамыз. Ертең күні сол ақшамызды дұрыс ақтауға тырысамыз. Сондықтан оптимизация бұл жерде максимальный. Продюсер ретінде шетелге шығарып түсіру деген қазір тенденция болды ғой. Қалай қарайсыз осыған? Қызық емес деп ойлаймын. Оған себеп көп кино шетелге барып қазір түсірілу мода болып кетті бізде. Негізі біз өзімізді түсірсек, ақша өзімізде қалады.
Шетелде түсірілген кино бюджет шетелде қалады. Бұл жерде біздің өзіміздің экономикада қалатын ақшалар. Біз басында Голливудтың киноларын ақша шетелге кетіп жатыр, бізге шетелде түсіріп жатырық, ақша шетелге кетіп жатыр. Былай қараса. Ал көбіне басты маңызды нәрсе сценарий, идея. Мақтанған емес шығар, бірақ мысалы қолынан келсе алып қашты қарасаңыздар, бір мәшинеде 4 адамның оқиғасы ауылдағы 3 локация. 2022-ден бастап миллиардтан асқан киноларды қарасаңыздар, примерно салыстырып көресіздер, кімде қандай ақша салынған. Мына өзіндік ақысы өте аз, бірақ идеяның көрермен көңіліндегі талқылауларды күтіп жатқан заттармен жақсы шыққан. Негізі мақсат сол. Аз ақша салып, көп ақша табу. Иә, ол бизнес жағынан, және де өзімізде әдемі жерлер қазір өте көп. Қазір дамып жатыр киносфераға ше. Көрермендердің Инстаграмда, ТикТокта бір пікірлермен кейде қарап, саралап отырам. Сонда көп сын пікірлердің бірнешеуі бар, топ. Ол жаңағы актер қайталана беретіні, ол жауыр болды енді айтып. Сол жерде бір пікірді қарап мен қайран қалам, осыған бір жауап тапқым келеді сізден. Қазір қазақтар киноны ақша табу үшін түсіреді дейді. Жалпы киноны не үшін түсіреді енді? Сізге сұрақ. Киноны жеке кәсіпкерлер тек ақша табу үшін түсіреді. Ашып айтқан кезде, егер жарайды біз Форбстағы миллиардерлер болсақ, өзіміздің бір меценаттығымызбен бір жеке тақырыпқа жақсы кино түсіруіміз мүмкін. Бірақ біз қазір мынау әмеңгер бізге экспериментальный деп айтса да болады. Біз жаңағы қазақтың құндылықтарын көрсетуге тырыстық, бірақ сонымен қатар салған ақшамызды қайтаруда жоспарда бар. Қайтарып, оған қосымша пайда табу. Себебі ол тапқан пайдамызды біз ешқайда қалтамызға салып жатқан жоқпыз. Біз қосымша тағы кино түсіреміз, қосымша мамандар аламыз, оборудование сатып аламыз. Айтайын дегенім, мысалы кейбір продюсерлер бар, бір кино түсіреді, 100 теңге салса, 200 теңге тапса, қалған 100-ін қайтадан алып индустриядан кетіп қалады. Біз ондай емес, біз алдыға үлкен мақсат қойып отырмыз. Әр киномызбен ары қарай өсе береміз деп, компания ретінде. Енді киноның, әсіресе продюсерлік киноның дамуы үшін мемлекет қандай көмектер немесе бір ықпалдар ету керек сіздің ойыңызша? Продюсерлік кино даму үшін жақында салық жағында шамалы өзгерістер енеді деп қайта сұрақтар туындап отыр. Бізге сол именно біздің кино өндіріс оқуетіне сай келетін розничный налогты қалдырса, сол бізге үлкен көмек негізі. Себебі ашып айтқан кезде басқа бизнестерде бізде товарды сатып аламыз. Товар сатып алған кезде біз уже НДС-пен сатып аламыз, біз арасындағы ғана приростқа салық төлейміз. Ал өзіңіз білесіз, кинода жүрсіз. Бұл жерде олай емес. Кинода көп жақсы мамандар айтады, маған Каспийге аудара сал дейді. Одан кейін художниктер бар, базардан сатып алады. Одан кейін арендаға алатын машинелеріңіз Каспийге аудар дейді. Ал жерде сізде расход жоқ. Расход жоқ жерде сіз мысалы толық разницадан төлейсіз да жаңа салықты. Ол дұрыс емес. Сондықтан бізге обороттан жаңағыдай розничный налогты қалдырса, бізге қазақ киносының дамуына өте жақсы көмек болар еді мемлекет тарапынан. Ал жеке мынанша ақша бөлсін дегендей ондай ойым жоқ. Себебі тегін ақша тек құртады қайтадан. Тегін ақша настройды да, киноға да кері әсерін береді деп ойлаймын. Онда ұлттық киноны қолдау орталығына сіз ешқашан бармайсыз ғой, ақша сұрап? Жоқ, оған бармаймын, оған себеп бар. Мемлекеттен ақша алып, оған жауапты болғым келмейді. Мысалы, өзім, өз қаражатыммен түсіргенді жақсы көремін. Өзім болған кезде біз басқа серіктестерім бар, үлкен ағаларым бар. Алдыңғы жолы мен негізі киноға көбірек ақша салайық деп, общий направление бар әртүрлі бағыттар. Киноға мынанша ақша салайық, мынанша көрейік деп жүрген кезімізде кішкене скептически қараған ол кісілер басында. Скептически қараған, сонымен мынау алып-қаш миллиардтан асты, басқа үлкен партнерлардың көзі жетті, мына жерде ақша бар екеніне. Сонымен алдын ала Tiger Films бойынша келісімдер жүріп жатқан. 4,8 миллиард болды. Общий бюджеттен біздің компаниямыздан ақша бөлеміз деп шештік. Бөлетін себебіміз қазір тоқтатпаймыз, киноны ары қарай жүргізе береміз. Жерде кинопарк желісі де жеңіп отыр деп ойлаймын, себебі
өздері ары қарай кино құрылысқа, кинотеатр салуларға көбірек уақыт болады. Мамандар өздерінде болады, ары қарай кино өндіруге отвлекаться етпейді. Екіншіден, өз жағынан жаңағыда келісімшарттың несі бойынша менің сөзім бар. Кино ары қарай түсіре беремін деп ше. Мен үдете түспекшімін даже кино санын. Екі компанияның көмегімен, және де басқа да саладағы партнерларымның бір-екеуін қазір киноға болысуға шақырып жатырмын өзіме. Сіздің өлшем бойынша Қазақстандағы продюсерлік фильмнің бюджеті шамамен қанша болу керек? Өзін ақтау үшін? Өзін ақтау үшін негізі 200-250 миллион теңгеден аспау керек, ол барлық расходты қосқан кезде. Бұл жарнама, жоғары санаттағы кино үшін. Жоғары санаттағы кино үшін мынау жақсы прайм-тайм дейді ғой. Прайм-тайм деп телевидение айтады, бірақ киноның прайм-таймы мысалы жаңа жыл, немесе февраль айы, март, наурыз, май, күздің кезі. Сол кезде жақсы каспен, жақсы идеямен түсірген кино ары кетсе бір 300 миллион құрту керек деп есептеймін. Минималды көрсеткіш қанша болу керек? Минималды көрсеткіш 100 миллионнан арзан ақшаға қазір кино түсіру қолдан келмей жатыр. Себебі айтып отқандай мамандардың жалақысы, өздерінің төлемақылары көтерілді, аренда көтерілді, локациялар көтерілді, жалпыша. Ол да дұрыс деп есептеймін. Себебі адам көбірек ақша тапқан сайын жаңағыдай мамандар өз кәсібіне көбірек көңіл бөліп, өзінің профессионализмін ары қарай көтере береді деп ойлаймын. Ізденісін көтереді. Басқа Қазақстандағы продюсерлермен сіздерде бір әріптестіктер бар ғой? Өздері бір лига деген сияқты бірдеңелеріңіз бар ма? Мен осындай естімеппін. Жоқ, ондай лига ешнәрсе жоқ, бірақ өзіміз өзара араласып жоспарлап тұрамыз. Жақында бірінші кино құрылтай болды, Карим Қадырбаев жинады алдыңғы жолы. Негізі сол кино құрылтайда айтатын мәселелер өте көп болды. Осы біріншісі бізде тек таныстық ретінде өтті. Себебі ол жерде біздің 3 прокатчикте отырды, Меломан, Сұлпак, Асана. Көп сұрақ прокатчиктермен арамыздағы сол продюсерлерді ғой негізі. Жұмысты қалай жасаймыз, қай жағына қарай қозғаламыз, біріккен жерде жақсы заттар шығады негізі. Ол жерге де алдын ала ескертпеген екен, мысалшы, егер біз білсек, мысалы, мынандай кварталда, жылдың мынандай айында мына жерде құрылтай болады деп ше, біз жоспарлаймыз. Көп продюсерлер өкінішке қарай ол жерге келе алмай қалды. Келесінде енді барлығымыз жиналып, біраз сұрақтар талқылаймыз деп ойлаймыз. Келесі қашан болуы мүмкін? Мен ойлаймын, келесін жылдың соңына қою мүмкін. Себебі немесе жылдың басына осы 2025-тің несін шығару үшін, қорытындысын шығару үшін жылдың соңы немесе жылдың басы деп ойлаймын негізі. Бірақ нақты емес, келесі жылдарға да мысалшы кейде болады продюсер датаға таласады. Немесе бір тақырыптар қайталануы мүмкін. Тақырыпқа таласады, актерға таласады. Иә. Сондай мәселелерді сол жерде ашып отырып шешетін нәрсе ғой, мысалшы. Бөлісетін нәрсе. Бөліскен кезде тәжірибе бөлісуге де болады. Мен мына елде түсіріп көрдім, мынандай екен, мына жағына қатыспай қой, мына жаққа бармай қой, мысалшы. Одан кейін бізде мысалы Голливудта бар ғой, недобросовестные специалисты, мамандар бар. Мысалы сізден келіседі, ертеңгі күні ана жақтан кішкене басқаша ұсыныс келді, сіз дайындалған проектіңізді жоғалтып аласыз. Осылардың бір тізімін жасайтын керек екен. Осылардың тізімі керек дегендей ше, мысалшы. Жақсы екен мына сөз. Себебі біз продюсерлерінде ақша салатын, рисковать ететін біз, былай қараса ше. Өзіміз осы нарықты қадағалап, ауызбіршілікпен жұмыс істеуіміз керек. Біріміздің мамандарымызды тартып алуымыз емес, мысалшы. Кейде болады ғой. Сіз білесіз, ана продюсер, мысалы, режиссер немесе оператормен жұмыс бастап жатқанын. Бірақ сіз өзіңіздің картинаңызға сол оператор немесе режиссер көбірек келетінін байқап отырасыз. Ол жерде гонорарды біліп отырасыз. Иә. Сен айтасыз, мен 30-40%-ке, 50%-ке көбірек төлеймін деп. Келісімің бар ма, қол қойдың ба келісімшартқа деп. Жоқ дейді, ондай болмау керек. Ондай болмау керек. Сен күт немесе келесі жыл түсір, сезонның өтіп бара жатса. Себебі тәртіп болу керек. Жақсы екен. Бұның бәрі енді тұтас жалпы табыс үшін жасалатын қадамдар ғой, бұл жасалу керек сияқты. Енді продюсерлік кинода сіз үшін режиссердің орны қандай? Продюсерлік кинода режиссердің орны өте жоғары. Ашып айту керек, себебі идея қағазда мысалады ғой. Қағаздағы затты көрерменге қалай береді, ол режиссер ғой. Сценарий жазылады,
елес қой мысалы ше, арман елес, көрерменге қалай беру түс деп те айтады. түс деп, иә, мысалы ше, бір киноны мысалы коммерциялық кино болсын жарайды, қаншалықты коммерциялық болғанымен қазір көрерменнің талғамы бар, көрермен қазір түсінеді, ол жақсы операторлық жұмысты да, жақсы режиссерлық жұмысты да бағалай алады қазір көрермен. Себебі орта статистикалық көрермен 2 аптада бір рет киноға барады. Ол жерде уже Айына бір рет баратын болып тұр ғой. 2 аптада айына бір барады. Жақсы науқан кезінде, жақсы кинолар шығып жатқан кезде айына 2 рет баруы мүмкін. Бірақ статистика солай. Олар уже талғамы бар, таңдай алады, қарай алады. Ол кейбіреулер бар, мысалы звукқа да уже көңіл аударады. Звукорежиссердің жұмысында бағалай алатын көрермендер бар. Немесе композитордың тағы басқа ляптарды іздеп отыратындар қазір бар екен. Актерлардың қайталана беруі туралы сіз продюсер ретінде не айтасыз осыған? Бұл енді ақша табудың жолы емес па, танымал адам арқылы, иә? Мен түсінгенім қазір айттым осы 25-тің басынан бастап Ауыр медиа групппен түсірдік деп, қазір осы 4 кино түсірдік жылдың басынан. Байқағаным бұл кастинг директорлердің қатесі деп айтам ба, ары қарай қатты шұғылданбайтындығыма, мысалы антагонист керек болады. Оларда уже альбом бар антагонист. Иә. Немесе алданып қалатын адам керек болады, алданып қалатын адамдар да бар. Және олар көбінесе дос болады, өзара? Өзара дос болады, одан кейін процент алу мүмкін де? Иә, дос болады, одан дос болған жарайды. Ең маған ұнамағаны олардың өздерінің актерлік мектептері болады. Сонымен енді шақырған кезде кейін киноға шақырамыз сіздерді деп шақырады. Примерно. Бәрін қараламаймын. Ішінде бар ондайлар. Мысалы өздерінде оқып жатқан адамдарды не қылады, анау әлі камераға көрмеген, дайын емес, бірақ олар сізге предлагать етеді соны. Сондықтан кинопробада кастингке жақсы кастингтер де бар, бәрін қараламаймын. Мысалы мен индустрияда жаңа адаммын ғой, маған ұнайтын кастинг директорлер де бар, кейде уже келесіде жұмыс істемеймін деп шешкен кастинг директорлерім де бар. Барлығы бір болатыны, барлығында бір тізім, бір актер. Соны жаңарту керек. Қазір шеттен жақсы талантты актерларды тартатын, индустрияға тартатын кастинг директор болса, сол кастинг директор озады. Міне жауап, неге актерлар қайталана береді деген сұраққа жауап нақты беріп отырсыз енді. Өзіңіздің жаныңызға жақын қандай жанр жалпы? Қандай фильм түсіргіңіз келеді негізі? Мына ақшаны бәрін алып қойық, коммерцияны алып қойық. Жаныңызға жақын жанр. Өзіме жаныма жақын кино, кейін мысалы қазір түсіріп жатырмық киномызды. Кейін 10 жылдан кейін де, 15 жылдан кейін де мен мынаны түсіргенмін, мен мына киноға үлесім бар, мен мына киноға қатысым бар деп қайтадан көрілетін кино болса, мен сондай кино түсіргім келеді. Әлемдік продюсерлерден үлгі тұтатын, режиссерлардан бір тәнті болатын бар ма? Үлгі тұтатындай мен осы кино түсіре бастағалы корпорация гениев, Pixar туралы өте маған әсерін тигізді жаңа кітап. Олар жаңа IT компания ретінде бастап, Диснейден тапсырыс алып отырып, өздері Диснейге $7 миллиард сатылды. Солардың еңбегінің бәрін көрсетіп отырып ше. Ол жерде Джон Лестер ғой деймін, жақсы, өте мықты продюсер. Стив Джобс жаңағыдай қаржыландырған Apple'дан кеткеннен кейін. Сол оқиға маған өте ұнады. Кейде кино туралы ойлаған кезде өзім жаңағы қойып қоям аудиокниганы. Ішінде біраз оқиға бізде болып жатқан нәрселерге сай келеді. Оларда хотя анимация. Содан кейін кино жайында болса, мен қазір қазақша сол адаптациясын түсіргім келетін шығар. Это замечательная жизнь деген кино бар. Ол баяғы Фрэнк Капра түсірген фильм ғой, мен көргенмін ол фильмді. 47 жыл кино. Мен «Один дома 1», «Один дома 2» болады ғой, черно-белый кино көріп отырды, байқайсыздар ма? Жаңа жылда режиссерларда көріп отырады. Сол кино кейін білдім. 47 жылғы кино, сол кезде бюджет $3 миллион болған, соғыстан кейінгі жылдары. Өте ұнайды жаңағы, өзім былай кейде болады ғой, көңіл кеңес түсіп тұрады, сол кезде сол киноны көремін. Это замечательная жизнь. Это замечательная жизнь, да. Өзін алып тастаған кезде басқаша болатынын көрсетеді ғой. Кішкене. Сол қатты әсер етеді. Форест Гамп жақсы көремін. О, күшті. Кішкене сол кино маған кішкене көңіл көтеруге. Форест Гамп көп адам жақсы көреді екен, байқадым. Форест Гамп. Басқаша фильм, иә? Одан кейін «Шестое чувство» жақсы кино.
көп андай кинолар емес, бірақ андай көңілге жақсы. Союздың киносы болса не служебный роман. Кейде отырып көремін соны. Енді хит олар кеңес дәуірінде көп ақша тапқан фильмдер. Осы өзі кеңес дәуірінде 3 режиссер болыпты кассовый. Біріншісі Гайдай. Өйткені оның комедиялары өте андай карикатуралық комедиялар, өте жеңіл комедиялар. Екінші Рязанов, жаңағы служебный романдар. Үшінші Данелия болыпты, Георгий Данелия. Оның комедиялары кішкене лирикалық комедиялар жатады. Саяси да кішкене. Иә, саяси бір подтексттер болған екен. Жақсы екен, талғамыңыз күшті екен, Алмат. Сіз қатты біледі екенсіз киноны. Киноны көп көремін ғой. Иә. Менің жұмысым негізі кино көру ғой. Кино көру. Жаңа мен бір аздан мысалы жаңа «Это замечательная жизнь» көрдіңіздер ме деп ше, көп адам көрмеген. Көргеннен кейін рахметін айтып жатады. Сол оқиғаны қазіргі реалимен түсірсе, өте жақсы кино шығу керек. Енді бұл Фрэнк Капра режиссер ретінде бұның біраз пікірлері бар. Менде кітабы бар оның. Киноның бірақ қана авторы бар деп айтады ол. Кинода бірақ автор бар және ол режиссер дейді. Енді мен сіздің әңгімеңізге қарап отырсам, продюсер ретінде сіз көп нәрсе жаңа қағазға жазуыңыздың, эпизодтар таңдауыңызда көп еңбек жатыр екен. Болашақта режиссер болу туралы ондай амбиция жоқ па? Жоқ, ондай амбиция жоқ. Маған өзім продюсер ұнайды. Мысалы, продюсер ретінде тағы бір жоба, жаңағы Мақсат Оспанов Мәкеңмен жаңағы режиссермен ақылдасып отырып, бізде Шаншар театры бар, Бауыржан шоу болды, Алдар Аспан театрлары. Мәкең біраз жыл режиссер болды сол проекттерде, сол барлығын біледі. Ол театрлар бізде тек жылына бір 2-ақ рет Дәріс Республикада қойылады мысалы. Сол қойылған күндері бір күнде 3 концерт болса 3 концерт, 4 концерт болса 4 концертте полный аншлаг. Билеттер сатылып кетеді. Бізде аналитика, былай қарасаңыз. Билеттер сатылып кетеді, билеттер арзан тұрмайды. Значит, аудиториясы бар. Адам, мысалы, ондай мероприятиялар именно бір праздниктердің алдында болады. Ол кезде именно қонақ көбейеді, анау шақырған жер көп, бірақ адам сол жерге барады. Аншлаг болады, билет перекупщиктер сатады. Сонымен идея Мақсат Оспановтың режиссер. Осындай кино түсірсек қалай екен деді. Сонымен бастадық. Ол жерде үлкен ағаларымыз, Өлібек ағамыз, Жүсіп ағамыз, Бауыржан Ибрагим ағаларымыз бастаған. Енді театрдың майталмандары ғой. Ол кісілерді кинода әлі көрмеген ешкім. Көрмен сағынған біраз. Себебі театрлардың біраз қазір аса телевизорда шығып жатқан жоқ. Сонымен сондай идеямен осы жолы кино түсіріп келдік Шымкентте. Ол да бір жаңа бағыттың несі болады мысалы. Демалыс орнында, иә? Демалыс орнында түсірдік, иә, Ленгерде. Бұл киномыз 18 декабрьде шығады. 18 декабрьде Аватармен бір күнде шығады. Бұғанда менде продюсер ретінде оправдание бар. Менің ойымша жаңағыдай бұл киноның аты Планше. Планшет? Планше. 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 Планше Аватармен бір күнде қойып отырық. Біз түсініп отырық, основной кинотеатрының сеткі Аватарға көңіл бөлетін. Бірақ Планшені көретін адам жас жағынан, ментал жағынан Аватарды көрмейді. Аватардың көрермені Планше көрмейді. Мысалшы, басқа продюсерлер Аватармен шығуға қорқады қазір. Любой комедия болсын, не болсын. Сіз саналы түрде барып тұрсыз ғой? Саналы түрде барып тұрмын 18 декабрьге. Себебі маған жеңем ол дадан. Себебі басқа кино, қазақтың киносы 18 декабрьге тұрмайды деп ойлаймын Аватармен бірге. Логика бойынша мысалы бүкіл кинотеатрда 100% зал болса, мысалшы, 70%, 80% Аватарға беріледі. Бірақ қалған 20-30% Планшеға берілсе, ол зал толса, маған жетеді. Қазақ аудитория спецификалық, иә? Сіздің не байқадыңыз осы қазақ аудиториядан? Нені жақсы көреді? Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, аудиториямыз қыздар деп. Осыған сай көп фильмдерде қазір феминизмнің бір элементтер көбірек кездесіп жатыр. Бұның арты қайда барады? Немесе қазақ аудиториясы қалай құбылады сіздің ойыңызша алдағы 3 жылда, 5 жылда? Байқасаңыздар, қазір көрерменнің талғамы қатты өсіп келе жатыр кино бойынша. Жаңадан бізде новшестволар енді бар, стиль бойынша да. Негізі барлығын сан көрсетеді өзі, цифры. Жаңа айттым ғой, ашық түрде тұр ғой, Закон кезектен Тенгринюста. 2022-нің тізімінде қарасаңыз, общий сбор, наша кино, наша түсірілген дейді. 23 қайыз, 24 қайыз, 25 қарасаңыз. Сол кезде 22-нің бір 4-5 киносын алыңыз, 23-кін алыңыз, 24-кін, 25-кін алсаңыз, сапа өсіп отыр.
сапа өсіп жатыр деген, значит кино нарығы өсіп жатыр бізде. Көрермен талғамына сай болу үшін, мысалы, егер 22 жылы жақсы ақша жинаған кино 25-те шықса, ондай көрсеткіш көрсете алмайтын еді. 23-те, соответственно, сондай деген. Сіз бұл жерде сапа дегенде тақырыптығы айтып жатсыз ба, жоқ әлде жалпы визуалдық сапасын айтып жатсыз, техникалық сапасын айтып жатсыз? Жоқ, толық киноның барлық параметрлерін есептеген кезде общий баланс болса, соны айтып жатырмын. Бұл жерде идея, сценарий, режиссерлық, орындалуы бәрі, качествосы барлығын қосқан кезде өсіп келе жатыр. Бала 3-ші класс оқыды, 4-ші, 5-ші деген сияқты. Бірақ дегенмен бізде қысаң жанр болып тұрған жоқ па әлі комедия, иә? Комедия жақсы. Қазір кассаны көп жинаған комедиялар, қазір ортадағы әлеуметтік бір қиын жағдайларды көтерген комедиялар жинап жатыр, байқасаңыз. Тек қана күлдіріп қоймай, сол күлкімен қатар сізге бір ой салатын, бір мәселені көтеретін. Оған себеп бір әр нәрсенің өзінің жақсы жағы да болады, жаман жағы да болады, баланс. TikTok, Instagram каналдарда қарайсыз, кинода бір әлеуметтік бір қиын жағдайлар, талқылайтын нәрселер кинода именно өзінің сол жерлері тарайды. Біз түсіндік. Біз өзіміз қандай бір блогер, жұлдызбен жаңағы ой мына кино күшті екен дегенге сенбейді. Яғни кинотеатрдан шыққанда бір пікір алады ғой. Осыған қазір сенбей қалды халық. Оған да сенбейді, себебі ол келген қонақтар көбіне өзінің жақынын, актерін, продюсерін, режиссерін, поддержка істеп келген адам, ол морально ондай нәрсе айта алмайды. Ол объективті пікір айта алмайды. Объективті пікір айта алмайды. Мысалы, объективті пікір айта алмайды. Өзімен өзі салынған табиғи нәрсе көрініп тұрады. Мысалы, өз экраннан түсіреді, салады. Мысалы, ол қолданушының, жаңағы әлеуметтік желінің қолданушының 20, 40, 200 подписчигі болуы мүмкін да, бірақ анау рас. Оның 200 адамның ішіндегі 70-і көрсе, сол 70 адамның 40-і барады. Анау миллионға сенбейді уже, 500 мың миллиондықтарға уже сенбейді. Анаға сенеді, анау серік қой, серік салып жатыр екен дейді. Мысалшы, барады, көреді. И киноның ішіндегі именно осындай социальный проблемалардың талқылауы, жаңа комедияның ішіндегіші, сол қатты тарайды. Сол қатты сарафан болады. Және қазіргі мәселе ол әйелдер мәселесі, Әйелдер мәселесі. Мысалы, мынау қолынан келсе алып қаш, бұл жерде Зарина Кармен өте жақсы сомдап шықты рөлді. Біз арнайы әдейі театр актрисасын қарастырдық, себебі түрмеде отырған кездегі драманы беру керек болды. Сондықтан ставка Заринаға болды. Бұл жерде көп, біз қазір статистика бойынша дүниежүзіде 2-ші орындамыз ғой, ажырасу жағынан, дүниежүзі бойынша. Бұл жерде ажырасқан әйел бақытқа лайықты деген текст ішінде тұрған. Кішкене ол кісілерге де өзіне сенім, ары қарай деген. Бұл ажыраса беріп, ары қарай ештеңе болмайды, бәрі жақсы болып кетеді дегенді насихаттамай ма? Жоқ, ондай емес. Көбісі ажырасып өзімен өзі байланып қалады, өзі қорқып қалады, сыртқы ешкіммен қарым-қатынас жасамай өзімен өзі заманды болып. Бұл сол жерде айтады. Бұл сол жерде айтады, кішкене үміт береді керісінше. Екінші шанс, мүмкіндік береді. Екінші шанс, мүмкіндік болады деген сияқты. Бұл жерде жаңа айқайын жаңа Зарина Кармен өте жақсы берген. Біз кинотеатрларға кейде өзіміз барамыз, үлкен залдарға. Мен өзім жалпы кино шыққаннан кейін түнде барамын. Мысалы, қасымызда осы креативный продюсерлер болды, басқа да жігіттермен барамыз. Тыныш кіреміз де қараймыз. И залды бүйтіп қараған кезде көбісі жаңа жерде моментте жылайды. Значит, кино жақсы әсер етіп жатыр. Кино көрерменнің жүрегіне жол тапты. Бұл жерде біздің миссия орындалды. Мысалы, қазір октябрьде «Құшақташы мама» деген кино түсірілім бастаймыз. «Құшақташы мама» деген кино түсірілім. Бұл жерде де сценарий ұсынылды бізге. Сценарийді біз жанұялық достарымыз бар. Біз бір шетелге бір жаққа бірге шығамыз. Сөйтіп сценарий келді. Бір кеште отырмыз, дастархан басында, уже демалып, кішкене жақсы отырмыз, демалыстамыз осы жазда. Сонымен сценарий оқып берейін дедім. Сценарий оқи бастадым. Тұтас сценарийді ма? Тұтас сценарийді оқи бастадым, шай ішіп отырып. Бір кезде жылады. Бәрі жылап отыр. Тоқташы дейді, тоқтатам. Бір моментте үшеу қайта тоқта депші, ары қарай. Бұл жерде қарасақ, кіші кезде, бала кезде көбісіне травма болған. Мынау сценарий жазған адам, практикадан өткен адам ғой дейді да. Өзінде болған нәрсе ғой дейді да. Әр балада өзінің бір кішке обидасы бар, несі бар, ананың өзінің несі бар, көзқарасы бар деген дейді. Көп түсініспеушілік бар қазір ата-ана мен баланың арасында.
келесі кинода соны шешуге тырысамыз. Сол кино терапия кино болсын дейміз. Мысалы ше, бұл киноны көріп болғаннан кейін бала немесе қыз анасына барып бір құшақ гүлін сыйласа, немесе бір гүлін сыйласа, киноның миссиясы орындалды деп есептейміз. Біз қазір сондай кино түсіргіміз келеді. Бұйырса октябрьде бастаймыз. 5 жылдан кейін сіз өзіңізді қайда елестетесіз? Кинода, тек кинода. Себебі басқа салаларда болдық. Мен 23-24 жылы бір кино түсірген жоқпын, бір киноға қатысқан жоқпын. 22 жылы жаңағы инвесторлықпен түсірген кином. Ол да 22 жылдың кассалық итог бойынша рекордта 5-ші орында тұрды. То есть қалуға да болатын еді кинода ше. Себебі жақсы көрсеткіш. Ары қарай жұмыс істеуге болады. Сонымен 23-24-те өзіміздің основной направление бизнесте біраз үлкен проекттер болды. 23-24-те мен сол жақта болдым. 2 жылдық үлкен жұмыстар жасадық, құрылыстар дегендей. Сол жақта болдым да, бірақ кино өзіме жаныма жақын. Сонымен үлкен ағаларымыз, партнерлармен келісіп отырып, мен кино саласын керісінше алайын. Осыған қомақты қаржы бөлейік. Тайгер Фильмсті өзімізге алайық, командамен ары қарай жұмыс жасайық. Себебі жақсы идея сценарийді біз бастағанмен, мысалы OMG, Our Media Group, жаңа жылдан бастап тоқтамай еңбек етудеміз. Бірақ қазіргі күнге дейін 4 кино түсіре алдық. 4 кино түсіре алуымызға себеп мамандарды іздеп қаламыз. Маман болған кезде қарапайым админден бастап. Бәрі занят, бәрі түсіріп жатады. Біреуді күтесің, біреуді күткен кезде. Бізде кадр тапшылығы бар, Кадр тапшылығы бар, жақсы кадр тапшылығы бар. Осы моментті пайдаланып сіз қазір мысалы айта аласыз ба көрермендерге, мынандай мамандықты оқып алыңдар, мынандай жұмыс істеп алыңдар, кинода нан табасыңдар деген сияқты? Айта аламын әрине айта аламын. Кино қазір жақында кеше мен Таңшолпан бағдарламасында болдым. Ол жерде Назерке ханым жүргізуші әңгімелесіп отырсақ, ол кісі жүргенде сабақ береді екен. Мен режиссерлік оқып жүрген балалар режиссер болатын балалар емес дейді. Амалдың жоғынан жүргендер дейді. Қазір амалдың жоғынан ұстап отырық дейді жүргенде. Негізі былай қараса, қазіргі жақсы режиссердің бір проектте алатын ақшасы 15 миллион теңге. Жақсы режиссерлардікі 15 миллион теңге, басқа сферада ондай ақша жоқ. Адамдар мысалы, мүмкін сол режиссерлар банк, заң қызметкерлері болатын шығар, болғысы келетін шығар. Ол жерде мен білуімше қазір начальник отделы болсаңыз, сіз 700 мың теңге айлық аласыз, ары кетсе миллион теңге айлық аласыз. Сонда бір жыл жұмыс істейсіз, бір жылда 12 миллион теңге аласыз. Мына жерде режиссер бір проектте алады ондай ақшаны. Егер жақсы өз саласының маманы болса, мысалы операторлық жұмыс, ол уже режиссерлық ставкамен пара-пар болды. Операторлық жұмыстарда мысалы звук, графика, оның барлығы, егер жақсы маман болсаңыз, қазір объем работ бар. Басқа сфералардан көбірек ақша табуға мүмкіндік бар. Мысалы өзімде банкіде істеген 2005-2006 бастап 2011-ге дейін біраз банкіде істедім, жақсы нелерде де, должностьтарда да. Бірақ банктен кеттім, басқа кәсіппен айналыстым, не алдым, бірақ қазір өзіме кино жақын. Егер мен 5 жылдан кейін өзіңіз қайда көресіз дейсіз ғой, 5 жылдан кейін өзімді кинода көрмейтін болсам, мен қомақты қаржыға Тайгерді сата алмас едім. Өте жақсы жауап. Бұл инвестиция мен үшін менің үлкен партнерларым бар дедім ғой, басқа бизнестерде. Солардың алдында алған аманатым. Себебі олар маған сеніп, компанияны сатып алуға көмектескен ақшасын ақтап, ары қарай бір нәтиже жасауым керек. Нарықтағы режиссерлар мен сценаристермен қарым-қатынас, әріптестік құру жолында қандай да бір стратегиялар, бір жобалар, немесе ашық есік күндері деген сияқты осы Тайгер Фильмс немесе Our Media Group па? Our Media Group, осында ұйымдастырып жатсыздар ма? Бізде алда қазір өзіміздің 5 проект бар. Одан бөлек Тайгер Фильмстің жаңағы 5-6 бітпей қалған проектісі бар. Оны аяқтаймыз. Келісім шарт бойынша түсіріліп қойған кинолардан ақша пайдасы ол жеке өзімнің пайдам Тайгердегі. Ал соның есебіне мен қазіргі проектлерді, келісімдерді соңына дейін жеткізуім керек. Былай қараса плюс-минус бір-бірін жауап тұр экономикалық тұрғыда. Одан кейін Тайгерде біраз франшиза бар.
бешарашки дегендей мысалшы биыл байдың баласы 800 миллиондай жинады. Ол өте жақсы көрсеткіш болған дейін. Қазақта жаңағыдай балаларға арналған кино онша жинамаған, ол обязательно франшиза болады. Өзімді ойламаған жерден қазір виза оформлять етіп жатырмын, себебі бешарашки винди қазір менің проектім. Өзім проектім болғандықтан мен ол жерде басына аяғына дейін болмасам да барып бір қадағалаймын, қарап. Бағана шетелге шығатын фильмдерді өзіңіз қолдамасаңыз да мәжбүр түрде бара жатсыз. Мәжбүр түрде бара жатырмын, иә. Себебі бұл жерде уже келісім бар, мен соңына дейін жеткізуім керек. Бірақ бұдан кейінгі жобаларға мен ешкімнен қаржы алмаймын. Инвестор, партнер қарастырмаймын. Бірақ егер де жақсы ұсыныс сценарий болып жатса, мен сол сценарий сатып алуға дайынмын. Осы отандық бір фильмді сынау керек. Осы подкастта бір фильм сынау керек. Ол тұқырту үшін емес, бетіне басу үшін емес, даму мақсатында. Өзім фильм сынасам бола ма? Болады. Менің де фильмді сынасаңыз болады. Өзіңіз кімдікін, жалпы қазақстандық болса болды. Бір киноны сынауым керек. Жақсы жағынан болсын, жаман жағынан болсын ба, или қалай? Енді сынау болғаннан кейін жаман жағынан ғой, кемшілік жағынан ғой? Кемшілік жағынан. Онда мен индустрияда жаңа адаммын, ары қарай біраз амбициям бар. Басқа да продюсер мамандармен, кинода режиссерлармен тек жақсы достық қарым-қатынаста болғым келеді. Сол себептен өзім киномды сынайын. Өте жақсы тәсіл болды бұл, иә. Екіншіден тағы да өзіңіз таңдаңыз қай киномды сынау. Себебі маған әр кином өзіме жақын болғандықтан мынаусын сынайын деп айта алмаймын. Сіз өзіңіз айтыңыз жаңағы любойын. Мен сіздердің сіз шығарған фильмдерден көргенім қолынан келсе 60. Миллиард 400 жинады деп тұрсыз. Қанша сынасаңыз да сын өтпейді, болды, тіс батпайды оған. Ақшамен дәлелдеп тұр. Биік сезім деп тұрсыз. Бәлкім биік сезімге қатысты бір-екі нәрсе айтарсыз. Қолынан келсе алқаш, егер сын жағынан қарасақ, ішінде бір-екі бізде продюсерлік өзімізде қате болды. Бір-екі моменттерінде болмайтын жерде бізде боқтық сөз ма аты? Ондай жоқ киноны көрдіңіз сіз. Ондай посыл жоқ. Связка слов сөздер бар. Мысалшы, соларды запикать етуімізге болатын еді. Бірақ біз ойладық, кино өзінің мағынасын жоғалтып алады деп. Бірақ мағынаны қатты жоғалтпайды. Біз 1-4 емес, осы уақытқа 1-7, 1-8 миллиардқа жететін едік. 3-ші аптадан кейін кино жанып тұрған кезде киномыздың рейтингі өзгеріп кетті. +14-тен +18 берілді. Оған біраз нәрсе себеп шығар. Мен қазір былай деп айтпаймын. Мен өзімде де догадка бар. Бірақ ол 3 апта ешкімге тиіспеген кино 4-ші аптада кімге мешать етеді екен деймін да. Бірақ сол жерде өзімізге қатты сенім артып, жоқ, ешнәрсе қалмайды. Бұл жерде біз ешқандай біреуді ұрып соғып, жаман посылмен айтқан жоқпыз. Ол комедийный связка слов деп қалдырдық. Қалдырған себептен +18 кетті. Біз сол моментте ойлаймын 200 миллион теңге жоғалттық. Себеп қазір 5-ші апта 18+ дегенді білесіз. 18 толмағандарды кіргізбейді. Автоматтан басқа кинотеатрлардың барлығында сеанс азаяды. Сеанс азайғаннан кейін сол күні сразу жазды көбісі. Кіре алмай жатырмыз киноға дейді. Кіре алмай жатырмыз, жеке куәлігімізді, тағы да басқа, мысалшы, сопровождающий адам жоқ, кіре алмай қалды. Кіре алмағандықтан кинотеатрлар сеансты азайтты, біз осы жерде жоғалттық, сын болса. Алмат енді 1-1 фильмі минусқа кірмеген. Алғанғы фильмі миллиард 400 жинаған, оның үшін жазда шыққан фильмі жинаған продюсер ретінде. Продюсер болуға қажетті бір 3 қасиетті айтыңызшы. Тәуекел. Біріншісі тәуекел, екіншісі аналитика болу керек. Біздің қол астымызда көп мәлімет бар негізі кинодан. Мен ерінген жоқпын, жаңа таблица едім ғой, сол маған оқу құралы ретінде негізі қанша кино қалай жинаған. Сол жерден сіз көре аласыз, көрерменнің не қалайтынын. Одан кейін ерінбей жаңа таблицаға жазыңыз, қай кино қай кезде шықты, ол кезде қандай оқиға болды, қай киномен сай шықты, кімде қандай маркетинг қолданылды, қайсының қандай инструменті жұмыс істеді. Оның бәрін аналитика жасап отырсаңыз, жақсы нәтиже болады. Үшіншіден, индустрияда тәртіп, заңдылық, сыйластық болу керек. Сол үш нәрсені алып өтсек, қазақ киносы ары қарай дами береді деп ойлаймын. Продюсерлік жағынан.
Осы әдемі нотада онда бүгінгі подкастты аяқтаймыз. Рахмет, Алмат, сізге рахмет жеке келгеніңізге. шақырғаныңызға. Күшті әңгіме болды деп ойлаймын енді. Рахмет, сізге рахмет. Менің алғашқы подкастым кино жөнінде. Мына бірінші подкастыңыз ба? Иә, анау кино құрылтайдан кейін. Керемет. Бұған дейін тек инвестор болып көлеңкеде көрінбей жүргем. Енді- Жақындарым айтам, мынау менің кином деймін, бірақ тизистерде де ешқандай жерде атым жоқ. Онда мынау керемет болды. Рахмет. Осыдан кейін енді тұлға ретінде мен осындай продюсермін, Тагир фильмінің президентімін деп. Иә, Сәттілік сізге. Рахмет үлкен. Жақсы.